Әлемдік дағдарыс кезінде Қазақстан халқы ассамблеясының президент сайлауын өткізу туралы бастамасын ұсынуы өте орынды. Сингапурлық сарапшылар міне осындай пікірде. 2015 жылы президент сайлауын өткізсе, келер жылы парламент сайлауына айрықша дайындық жасауға мүмкіндік туатын, әрі бұл шара ел тұрақтылығын қамтамасыз етуге мүмкіндік жасайтын алға тартуда. Меніңше, мұндай шешім тегіннен тегін қабылданбады деп ойлаймын. Бұл ұсыныс бірден көптеген адамдардың қолдауына ие болып жатқанда соның белгісі. Өйткені оның өзінің тиімді тұстары бар. Парламент сайлауымен тұспа-тұс келетін шараны биыл жүзеге асырған мемлекетке де әлдеқайда дұрыс болмақ. Бұл елдің саяси тұрақтылығын қамтамасыз етеді.